Байғанин ауданында білікті дәрігер Бақтығали Жазықовтың туғанына 80 жылдығына орай еске алу кеші өтті. Ал ол Ақтөбе медициналық институтының алғашқы түлегінің бірі оқуын аяқтаған дәрігер еңбек жолын туған жері Байғанин ауданында бастаған. Бір ауруханада табан аудармай 30 жылдан аса еңбек еткен жергілікті тұрғындардың денсаулығын сақтауға зор үлес қосты. Ұзақ жылдар бойы бас дәрігер болып қызмет атқарды. Аталған шараға Бақтығали Жазықовтың жары Света Тәжібекова, ұлы Мұңалбек Жазықов және әріптестері қатысты. Алдымен аудандық музейде бас дәрігер туралы деректермен қамтылған арнайы бұрыш таныстырылды. Мәдениет үйінде жалғасқан шарада Бақтығали Жазықовтың өмір жолы мен еңбегі туралы естеліктер айтылды. Әкемізді айтатын болсақ, мамандығы негізгі хирург. Ол бір жағынан ол кезде аудандарда жаңағы маман анестезиологтар болмаған. Анестезиолог болып та қызмет жасады, хирург болып та қызмет жасады. Көптеген оталар жасады, көптеген науқастарды, қатаң науқастарды жанына араша болып өмірге қайта келтіргендей болды. Көп жылдар бойына жұмыс істеген кезінде қаншама дәрігерлерді тәрбиелеп, өзінің сол өнеге болып, ұстаз болып, қаншама дәрігерлер үлгі алып тұрды. Осы шараның болуына атсалысқан Байғанин ауданының әкімшілігіне, өзіміздің жанұямыздың атынан алғысымыз шексіз. Осындай жастарға үлгі болатын болашақта жақсы шаралар өткізіліп тұруына тілектеспіз.